Алматыда 60 отбасы 60 жылдан бері көгілдір отынсыз отыр. Жарты ғасыр газға жармаған Алатау шағын ауданының тұрғындары осылай деп наразылықтарын білдірді. Көпшілік көгілдір отынның орнына газ баллондарын қолданып жүр. Мәселені көтеріп, мәкімдіктің талай табалдырғын тоздырғанымен әлі күнге дейін еш нәтиже шықпапты. Міне, мен баллонмен отырам. Осыны қай күні жарылып, біз өлетініміз білмейміз. Өткен мен қорқам, осы баллон жарылып кете ма депші. Өткен 21-ші ғасырда біз осындай баллонмен өмір сүріп жатырмыз. Дана Абдрахман көгілдір отынның жоқтығынан газ баллонды айына 2 рет сатып алады. Шыбын жанын ойлап шырпыр болған ана осы уақытқа дейін сыздықтап жанатын отпен ас әзірлесе, кейбір көршілер тіпті қауіпті баллонмен қысты күні үйлерін жылытады екен. Біз де қыс бойы елдер 6-7 баллон толтырады да үйлерін жылытып отыр ғой. Мен даже елдердің үйін тықылдатам, газ шығып тұр деп сенесіздер ме? Мен қыс бойы ұйықтамаймын, жүрегім жан қатып, өйткені мен жалғыз бағып отырған балалар, бала бағып отырмын. Өйткені қай күн жарылып кетеді мен білмеймін ше. Мен шешесі де шақырдым, акиматқа да бардым, ешкімнен ешқандай көмек жоқ. Газға жармаған екі қабатты екі үйдегі 60 отбасы мәселенің шешілмеуі әкімдіктің әрекетсіздігінен көріп отыр. Өйткені атқамінерлер бір айдың ішінде 8 рет тұрғындармен көріссе де тындырған түгі жоқ дейді. Бәрімізге айтады, аны яққа барасыңдар, міне яққа барасыңдар дейді. Оны ояқтағылар айтады, пристройка жасамаса қосылмайды деп басындақ бізге сөйтіп айтқан. Жалғыз өртенсе, мен үйім өртенсе жақсы, 30 семья өртенсе қайда барамыз, кімнің есігіне барамыз. Ал газға жауапты мекеменің жауабы дайын. Баспаналарға әлі күнге дейін көгілдір отының жүргізілмеуіне тұрғын үйлердің техникалық нормаларға сай келмеуі себеп дейді олар. Аталған тұрғын үйлерді газдандыру, газ тұтыну қондырғыларын пайдалану кезінде көзделген техникалық регламенттер сақталған жағдайда мүмкін болады. Енді жұрт өз беттерінше баспаналарын талаптарға сай қылып құрылыс жұмыстарын жүргізуі керек. Дегенмен бұл шаруа өте қауіпті. Ал мамандар тексеріс жүргізіп, тұрғындарға түсіндірме жұмыстарын өткізумен ғана шектелген. Нұртілеу Жылқышыбай, Вячеслав Тимофеев, КТК, Алматы.